Зілзаладан зардап шеккен Түркия Республикасына көмек қолын созу жалғасуда. Игіске Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау университеті де үлес қосты. Оқу ордасы арнайы қайырымдылық жәрмеңкесін ұйымдастырды. Шарадан жиылған қаржы жер сілкінісінен қиын жағдайға тап болған бауырлас халыққа жіберілмек. Толығырақ әріптесім Эльвира Рахымжанқызы айтып берсін. Биыл Түркия Республикасы әнұранының 102 жылдығы. Шараға жиналғандар ең алдымен мемлекеттік рәміз сөзін жазған ағартушы, ақын, аудармашы Мехмет Акиф Ерсойды еске алды. Тұлғаның өз мемлекетіне сіңірген елеулі еңбегі жайлы әңгіме өрбітті. Бүгінгі шараны екі бағытта өткіздік. Соның алғашқысы Мехмет Акиф Ерсойды еске алуға арналған. Әнұранның 102 жылдығы біз үшін ерекше дата. Елді дамыту жолында қызмет етіп, аянбай тер төккен азаматтарды ұмытпау керекпіз. Екінші бағыты Түркиядағы қазіргі жағдайға байланысты қайырымдылық шара. Мемлекет қиын жағдайды басынан өткеріп жатыр. Қазақ бауырлар қарап қалмай қол ұшын созуда. Сол үшін рахметімді айтамын. Басқосудан кейін университет студенттері қайырымдылық жәрмеңкесін өткізді. Білім алушылар өз қолдарымен жасаған тәтті дәмдісін ұсынып, саудаға салды. Жиылған қаражаттың бәрі апаттан зардап шеккен түрік ағайынға жіберіледі. Біздің университетіміздің оқытушы профессор құрамыда бір күндік жалақысын сол қайырымдылық қорына аударған болатын. Енді осы студенттеріміздің атынан да осындай жәрмеңкенің нәтижесінде жиналған қаражатты түрік халқына көмек ретінде аударылатын болады. Өткен сіз бүгін, бүгін сіз келешек жоқ дейді. Бауырлас түрік халқымызбен бірге бізде қайғысын ортақтасып бөлісіп, ауыр күнде жандарынан табылуға осы университеттің ұжымы да студенттеріміз де бар қолдарынан келген көмектерін жасап жатыр. Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау мемлекеттік университетінде бас аяғы 8 мыңнан астам студент білім алады. Қайырымдылық шарасында соның 100-ге жуығы белсенділік танытты. Эльвира Рахымжанқызы, Айбек Байзақ, ТДК 42, Атыраудан.